Оралда қала күні мерекесіне арналған сәндік киімдер көрсетілімі ұйымдастырылды. Онда Ақжайық өңірінен ғана емес, еліміздің өзге қалалары мен Қырғызстаннан арнайы келген дизайнерлер авторлық топтамаларын көпшілік назарына ұсынды. Жылда өткізіліп дәстүрге айналған сәндік киімдер көрсетілімі туралы тілші бейне материалында. Биылғы қала күні мерекесіне арналған шаралар легі одан әрі жалғастырылуда. Бұл жолы Қадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында қыз-келіншектердің көзайымына айналған сәндік киімдер көрсетілімі өткізілді. Көрсетілім Орал қаласында 4-ші рет өткізіліп, оған қатысушылардың саны ғана емес, жұмыс сапасы да артып отырғандығы байқалды. Кезекті шараға Орал, Атырау, Ақтау және Қырғызстаннан дизайнерлер қатысты. Жалпы дизайнерлердің бана коллекцияларын паш ету оралдық адам оралдың халқын фэшн индустрияға бағыттау. Сән көрсетілімін жергілікті жерде ұйымдастыру арқылы тәжірибе алмасып, шеберліктерін шыңдайтыны анық. Одан соң халықаралық деңгейдегі шараларда бақтарын сынауға мүмкіндік мол. Жоғары сән апталығының құрметті қонағы белгілі түркиялық дизайнер Айдын Ачик осылай деп сөзін сабақтады. Merhabalar, ismim Aydın Açık. Amsterdam Moda Haftası, İstanbul. Мен Орал қаласына алғаш келуім, Жайық бойындағы әсем шаһарларыңыз маған ұнады. Бұған дейін Тараз қаласында болғам. Осы шарадан соң Қазақстан бойынша турне басталады. Әр қалада байқау өткізіп, үздік танылған дизайнерлерді әлемдік деңгейге шығаруға күш саламын. Қазақстандық сәндік киім көшбасшыларын Түркиядағы Каппадокия қаласының көрермендеріне таныстыратын боламын. Әрі қарай жоспар бойынша жұмыстар атқарылады. Сәндік киімдер көрсетіліміне қатысқан жергілікті дизайнерлер де әріптестерінен кем еместіктерін танытты. Мысалға, теректілік Жәмиля Өтепқалиева бұған дейін де талай мәрте байқауларға қатысып жақсы бағасын алып жүр. Өміріндегі ең ұмытылмас көрсетілім Дубайда болған Экспо 2021 көрмесінде көрерменнің жақсы бағасына ие болғаны еді. Ұлттық нақыштағы тіккен киімдері әлемдік дизайнерлердің таңдайын қақтырып отыр. Жәмиляның бастарманы өзі тұратын Пастепныйда сән үйін ашу. Дайындаған коллекциям бүгінгі күнделікті киюге арналған қазақи нақыштағы және де три в одном дейді ғой. Күнделікті киімге де жаңағыдай басқа да шараларға киюге көп менің көп тұтынушыларым солай сұрайды. Тойға да, конференцияға да, жұмысқа да кие алатындай бір коллекция ойлап шығарыңызшы деген сол ойға тоқталып, сондай коллекция ойлап шығардым бүгінгі күнге. Айтпақшы, осы көрсетілімде үздік деп танылған екі дизайнердің сәндік киімдері Түркияда өткізілетін көрсетілімдерге жолданатын болады. Ұлықпан Елеуір Үстемешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.